Мәскеу үргесіндегі құпия қорым коммунарка. Ажал алаңы. 37-нің қанды қасабынан, қыршын кеткен боздақтардың мәңгілікке дамылдаған жері. Мұнда 14 мыңнан астам адамның сүйегі жатыр. Ұзынан ұзақ ор қазылған, сол орға әкеліп тастай берген. Толғанан кейін жағы ұзын траншеяны жауып тастаған. Сол траншеяның орына ұзында бойына көрініп жатыр. Қан сасыған, тау-тау боп үйілген мүрделердің ортасына қазақтың бір туар ұлы Нәзір Төре қылыпты да әкеп тастай салды. Сауд Арабиясы корольдігінде өкілетті өкіл боп жүрген жерінен оны Мәскеуге шақырдады. Ісін майшаммен қаратады, басқан ізін аңдытады, ісінен ілік іздеп шабылтады. Ақыры себеп тауып, жала жауып, ата салады. Бұл жағдай Нәзірді өзіне жақын тартқан араб королі Әл Саудқа жақпады. Патша Нәзір Төрекулов халық жауы болып атылды дегенге айтты. Төрекулов менің жақын досым, менің інім. Оны осылай істегенге ол мемлекеттен маған ешкі жоқ. Нәзірден өзге елшіні арабтар мойындамады. Осылай екел арасындағы байланыс шорт үзілді. Арадағы салқындық 51 жылға созылды. Бұл дипломат, елші, жазушы, ақын, баспагер, саясаткер, журналист, 8 тілді еркін меңгерген, 8 қырлы, 1 сырлы Нәзір Төреқұловтың өмір жолы. Бұл жігіт туған екен Төреғұлдан, Төреғұл атасынан Төре туған. Негізге қайбір нәрсе тартады деп, Нәзірде атасының жолын туған. Архивте талай дерек сақталыпты. Нәзаға не бір қызмет атқарыпты. Бағына елдің туған халал ұлы жұртын сол қиын шақта басқарыпты. Тек қазақ ұлтының ғана емес, тұтас түркі жұртының қамын ойлап, жоғын түгендеген Нәзір есімі Түркістандағы интернационал мектепке берілген. Бүгінде мұнда қазақ, өзбек, түрік, татар ұлтының ұландары білім алады. Балалар, Нәзірдің ата-бабасы оңтүстік өлкесінің тумалары болған. Бұның әкесі Төреқұл мақта саудасымен айналысқан, және де қосымша заңгер қызметін мен жұмыс істеген. Ал енді анасы бұл өте діндар адам болған. Нәзір Төреқұлов болашақ кеңес дипломаты 1892 жылы дүниеге келді. Оның әкесі кезінде сауда қуып әуелі Самарқанға, кейін Қоқанға орныққан. Төреқұлдың меншігінде 60 мың сом қаражат, 7 десятина мақта егістігі және 3 үй болған. Нәзір Төреқұлов өте жігерлі, білімге құштар тұлға. Нәзір сауатын Қоқандағы жәдит мектебінде діни бағытта ашады. Анасы тәжік қызы Гүлбахрамның қалауы осы болса керек. Ол өте діндар еді. Ал әкесі керісінше еуропалық өмірді қалайтын. Көзі ашық Төреқұл балалары Нәзір, Қадыр, Фатиманың орысша білім алып, саудамен айналысып өз жолын жалғастырғанын армандайды. Бұл кезеңде патшалық Ресей бұратына халықты орыстандыру саясатымен жер-жерде орыс мектептерін көбейтеді. Осыны пайдаланған Төреқұл балаларын орыс түзем мектебіне ауыстырады. Жергілікті ұлттарға әдейі ашылған орыс мектебі мектебін 1905 жылы бітірді. 1910 жылы Қоқанда коммерция училищесін бітірді. Одан кейін Москва коммерция институтына түсті. Мұнда ол экономикалық пәндерден бөлек, шетел тілдеріне кере бастайды. Француз, неміс тілдерін терең меңгеріп, бұрынырақ үйренген орыс, қазақ, өзбек, тәжік, түрік тілдерін байытуға мүмкіндік алды. Дегенмен бұл оқуын ол тастауға мәжбүр болады. Онда 3 жыл оқып 4-ші курсқа көшкенде, енді ана 1-ші әлгілген дүние соғыс басталған кейін, мына қазақ, қырғыз, басқа ұлттарда сол тыл жұмыстарға шақырылатын. Сонда Нәзір өзінің еркімен сол батыс фронтқа шығады. Сонда Минскіде бұл енді тыл жұмысында істейтін ана әскерге шақырған өзінің жерлестерімен
жұмыс істейін деп, сонда нұсқаушы болып жұмыс істеді. Нәзір алдымен еркін дала деп аталатын астыртын ұйым құрады. Мақсаты көмекке зәру жерлестерінің мұң мұқтажын дер кезінде өтеу. Бұл кезең жалынды жігерлі бозбала Нәзірдің саяси шыңдалып қалыптасуына көп ықпал етті. Нәзірдің әкесі де елдегі өзгерістердің бел ортасында жүрді. Саудамен қатар саясатқа тарласты. Бірақ 18-ші жылы басмашылар қолынан қаза табады. Анасы одан ертерек көз жұмады. Ет жақындарынан айырылып, қанаты қайырылған мен Нәзір тез жинақталды, жігері мұқалмады. Ширай түсті. Себебі ол жұртына керек еді. Елде ірі өзгерістер болып жатты. Алаш қайраткерлермен қоян қолтық еңбек еткен олардың жолы екі айрылды. Алаштықтар жеке үкімет құрып бөлек кеткен тұста Нәзір большевиктердің қатарына өтті. Кеңес үкіметін орнату ісіне белсенді араласты. Бірақ ол кеңестік саясатты барынша ұлттық мүддеге иіп әкелуге тырысты. Бұл кеңестік саясатқа толығымен қосылып кірген кісі. Бұл басқа, мысалы, Мұстапа Шоқай секілді, басқа кісілер секілді кеңес үкіметіне бірден қарсы шыққан емес. Бұл кеңес үкіметін мойындап, бұл бізді жақсылыққа алып баратын жол. Біз осының ішінде жүріп, кемшілігін түзей отырып, біз халықтық үкімет құруымыз керек. Халық монархиядан құтылып, халықты басқаратын үкіметке деңгейін біз биік деңгейге көтеруіміз керек деген ұстаным ұстанған азамат. Нәзір әке арманын орындай алмады. Сауда емес, саясатқа түбегейлі бет бұрды. Ол алғашқы еңбек жолын Қоқанда бастады. Әскери революциялық кеңес төрағасы қызметінде. Ол кезде оқыған сауатты, Нәзір сияқты көпті көрген жасына қарамай азаматтар аз еді. Содан кейін Түркістан Республика жарияланғанда ол 17 жылдан бастап қызыл жұмыс істеді. Сонымен бірге халықтың көзімен құлағы болатындай халық газетін шығарып, өзі бірнеше тілде саяси мақалаларын басып отырды. Мұнан кейін ағарту комиссары болып жаппай сауатсыздықпен күресті. 17 жылдан 22 жылға дейін сол 5 жыл істеген, қазіргі уақытта 5 жыл көп жылдар деп санамаймыз. Ол кездегі әр жыл ол кемінде 4-5 жыл. Ол қанша саясат, қанша күрес. Дүниенің бәрі өзгеріп жатыр. Сонда Нәзір сол Түркістан Республикасында көп қызмет істеді. Ол енді бір уақытта нарком болды, мына оқу орындардың наркомы. Одан кейін орталық комитеттің ВКПБ-нің хатшысы болды. Одан кейін 20-шы жылдың аяғында Нәзір Төлекулов Түркістанның орталық атқару комитетін басқарды. Белсенді, жаңашыл Нәзір Төреқұлов 21-ші жылы Түркістан орталық атқару комитетінің төрағасы болып сайланды. Осы қызметте ол өзінің бар мүмкіндіктерін паш етіп, ұлт мүддесіне сай еңбек етеді. Нәзір Төреқұловтың мынау Түркістан атқару комитетінің төрағасы болып қызмет еткен кезде ол мынау дәстүрді, халықтың дәстүріне көп мән берді. Соның арқасында, мәселен, жұма күні демалыс деп жарияланды, құрбан айт мерекесінде демалыс деп жариялауға сол комитеттің қаулысын шығартуға көп еңбек сіңірді. Нәзір Төреқұлов бала кезден алған мұсылмандық тәрбиесін еуропалық мәдениетпен ұштастыра білді. Сондықтан да болса керек, нәзік әрі қиын мәселелерді шешуді басшылық тек Нәзірге сеніп тапсыратын. Сондай шетін мәселелердің бірі Маңғыстауда болды. 21-ші жылдың жазында мұнда халық бірнеше рет көтеріледі. Даудың басы жер. Сонда ғана адай болысы деген 2-3 болыстықтар болған. Сол болыстықтарды мына түркіменнің жерін түркімендер біз өзімізге қаратып аламыз деген мәселе болған. Сөйтіп екі ортада кішкене аралар, халықтың арасында кішкене толқулар, қақтығыстар, екі ора, үш ора әңгімелер. Бұл біздің жеріміз жоқ, сендердікі емес деген сияқты. Ал онда тұрып жатқандар сол жаңағы Маңғыстау облысындағы қазақтар, адайлар. Міне осы кезде Нәзір Төреқұлов бұл шаруаға араласып, өзі декрет шығарып, 1921 жылдың ұмытпасам тамыз айында декрет шығарып, Маңғыстау өзіндегі адай болысының мынандай бірінші, екінші, үшінші ауылдары бұл қазақ ел мемлекетінің ауданының бір бөлімшелері болып есептелінсін деп қол қойған декретті шыққан. Сөйтіп бұл мәселені сол шекараны шектеп бұл мәселені шешіп берген. Ол декрет осы күнге дейін бар. Ол ұлт мүддесін коммунизм принциптерімен шебер үйлестірді.
Нәзір әдебиет пен мәдениет саласында бір сәтте назарынан тыс қалдырмады. Мына көріп тұрған залдарыңыз Нәзір Төреқұловтың жеке өмірі, яғни тұрмыстық заттарын бейнелейтін экспозиционный залымыз. Нәзір Төреқұлов қамтыған мәселелер аса қомақты. Шаруашылықтан бастап, өнер, мәдениет, білімді түгелдей басқарып, көрегенділігі мен сара жолды салып берді. Қызметтік мәнсап өзгеріске толы болса, жеке өмірі де тыныш болмады. Нәзір Төреқұловтың екі жұбайы болған, біріншісі тәжік қызы Мариям Нығматуллина. Мариям Нығматуллинаның Фарух атты ұлы, Анель атты қызы болған. Фарух атты ұлы өкінішке орай не бәрі 5 жыл өмір сүрген. 5 жасында қызылша ауруынан дүниеден өткен. Ұрпақтарынан тек қызы қалды. Екінші жұбайы орыс ұлтынан Нина Александровнадан бала болмады. Жалғыз қызы Анельдің бар өмірі Мәскеуде өтті. Нәзір Төреқұловтың Мәскеуге келуі де үлкен саясат еді. Мәскеуге шақырылған Нәзір Төреқұловқа баспасын басқару бұйырды. Күншығыс еңбекшілерінің кіндік баспасы бұратана атанып кеткен ұлт өкілдері үшін арнайы құрылған еді. Нәзір Төреқұлов өзінің бұл қызметін тұтас түркі жұртының мүддесі үшін тиімді пайдаланды. Әр ұлттың жағдайын ойлап, әр ұлттың алфавиті болсын, шығармалары болсын, толғатқанына әдеби көркем, одан кейін ғылыми кітаптарын шығарып, сол 6 жылда үлкен қызмет істеді. Бізге ұят, халқымыздың бай әдебиетін, оның ертегілерін, мақалдарын, күйлерін, жырларын білуге, жинауға құштарлығымыз жоқ. Егер халық аузынан жазып бір жерге жинасақ, оларды тәртіпке салсақ, әдебиетіміз, ғылымымыз үшін бір пайда шығара алатын кісілер табылып қалар еді. Сол жылдарында Нәзір Төреқұлов Алашорданы ерекше қамқорлығына алған. Мысалы, Әлихан Бөкейхановты қызметке тартып, қазақ өмірінің жазған дүниелерін Сталин тыйым салған. Соған қарамастан ептеп баспадан шығарып беріп отырған осы Нәзір Төреқұлов. Сол сияқты Өтебай Тұрмажановқа қазақтың мақал мәтелдерін жина дейді. Өзі Алпамыс батыр жырын, Қобыланды батыр жырын тағы басқа қазақ епостарын түрік-түрік деңгейде сол өз басқаратын баспадан шығарып отырған. Оған шымбайлық деп қол қоятын болған. Шымбайлық Нәзірдің лақабаты. Зерттеушілер бұл жер атауымен байланысты деп болжайды. Шымбай деген оңтүстік Қазақстан мен Ташкенттің арасында ел болған екен. Шымбайлық қазақ ауыз әдебиетіне аса мән берген, жинақтаған, оны тайға таңба басқандай кітапқа түсірген, жарыққа шығарған, халыққа таратқан. Күншығыс баспасы деп сол кезде 60 миллионнан 50 тілде кітаптар шығарған, 50 тілде. Яғни мынау советтер кезеңінде советтер одағына кіретін барлық этностардың барлығын бір орталықтан оқулықтары бір-біріне сәйкес келу керек, бір мүддеге қызмет ету керек, соның барлығын қадағалап бір жақтан басқарып отырудың үлкен бір идеологиялық маңызы болды деп ойлаймын. Ол өзінің іскерлігімен шығыс баспасының жұмысын жандандырып әкетті. Түркі тілдес ұлттарының жазушы ғалымдарын көпке танытты. Дегенмен Нәзірдің бұл әрекеті ұлт саясатын тар мағынада қағаз жүзінде ғана жүргізіп отырған кеңес үкіметінің басшыларына ұнаған жоқ. Нәзір Төреқұлов Мәскеуде баспасынан бөлек қазақ әліпбиі мәселесімен де айналысты. Осы мына Орта Азиядағы араб тілді қолданып отырған елдердің алфавитін латыншаға ауыстыру мәселесін қойған. Сөйтіп латын мәселесі ұзаққа созылған бұл. 22-23 жыл басталған айтыс сол 27-28 жылға дейін созылған. 1926 жылы мынау Бакуде өткен түркологтардың бірінші съезі бар. Онда қанша Бартольд секілді анау атақты кісілер қатысқан. Ол жерде Ахмет Байтұрсынов қатысып 3-4 рет шығып сөйлеген, Нәзір де шыққан. Ахмет Байтұрсынов араб тілдерді қорғаған, Нәзір латынды қорғаған. Сөйтіп Нәзірдің жасырын бүркен жігіт латыншыл болып кеткен. Төреқұлов таңдаған жол латын әліпбиі қолдау тапты. Дегенмен 39-шы жылы жаңа түрік әліпбиін жасау комиссиясы таратылып, жаңа бағыт кириллицаға көшеді. Нәзір Төреқұлов бастаған жаңа түрік әліпбиі комиссиясының жұмысы ізсіз кеткен жоқ. Олардың жасап қалыптастырып кеткен тұжырымдары кириллица негізіндегі біздің қазақ әліпбиіне, басқа түрік халықтардың әліпбиіне негіз болды.
Нәзір Төреқұловтың және бір қыры ол сыншы. Сыншы болғанда да әрбір сөздің құдіретін түсініп, ұйқастың үйлесімін дөп бағалап сынаған. Атақты түрколог Бартль еңбектеріне ғылыми саралап пікір жазған. Сын жазғанда кәдімгі әдеби көркемдік принципін, саяси принципті қатар қолданып отырып, жанын шығарып, қанын шығарып сынайтын болған. Сәкен Сейфуллиннің «Маржан-маржан қарағын, түрліп тау балағын» деп келетін өлеңін Нәзір сынаған. Сынағанда енді оны түсінуге де болады. Бір жағы сыңыржақ социология. Өйткені ол жылдары интимдік лирикаға, лириканың нәзік формуларына рұқсат етілмейтін. Ол Сәкен оны ауыр қабылдаған, аралап оған қайтып Нәзірге сын деп, сынғасын деп Нәзірге жауап жазған. Оған Әбділда Тәжібаев сынды Сәбит Мұқанов секілді көптеген ақын жазушылар араласып, бір жағы Нәзірді сынап, бір жағы Сәкенге тиісіп дегендей, араларында сондай бір әдеби пікірталасына негіз болған мақала ол. Нәзір Төреқұлов санғырлы. Қолы қалт еткенде қағаз бетін шимайлап, сурет салғанды ұнататын. Көбіне қара қарандашпен ақ қағазға табиғатты суреттеп, айналасындағы адамдардың бейнесін айна қатесіз түсіретін. Міне қызының бейнесі, Горкийдің портреті, табиғат көріністері, қара қаламның құдіреті. Нәзір Төреқұлов бұл құдіретті жазып қана емес, осылайша сызып та сынаған. Нәзір Төреқұлов ислам дінінің тынысы тарылғанын ұқты, иманын жоқтады. 1927 жылы Муштың басылымында жариялаған «Имандылық» атты мақаласында бұл анық көрінеді. Мәскеуде тақуа болып, күн кешірмектің жолын таппай өзімде қапалымын. Ахуалым әуелгіде емес, тәңірден қиялға шомып, мұның себебін де дөп тапқандаймын. Сол сәтте көзіме келеңсіз бір көрініс іліне кетті. Ол немене деймісіз? Ол иманнан жұрдай бола бастағанымыз. Бұл кезеңде кеңес үкіметі атеизмді жырлауды қатаң қадағалады. Ал Нәзірдің Мәскеуде биліктің өкілі бола тұрып мұндай мақала жазуының өзі сөзсіз ерлік еді. Иманын аңсаған мәскеулік Нәзірдің арманы көп ұзамай орындалады. Ол күллі мұсылман жұртының кіндігі Сауд Арабиясына, ескіше Хиджаз корольдігіне елші болып барады. Бұл уақытта араб елі жер астында мұнайдың бар екендігін білмеген. Жері құнарсыз. Халқы көшпенді мал шаруашылығымен күнін әзер көреді. Экономикасы артта қалған ел. Ғаламдық саяси ойыншыларды бұл елдің жер емес, орналасқан аумағы аса қызықтырды. Мұсылман әлемінің орталығы бір шеті Ирак пен, бір шеті Иордания, Катармен шекаралас. Таяу шығыстың бар мүддесі шоғырланған орта. Кеңес үкіметі де бұл өңірде өзінің елшісі. Елшісі болғанда да алып аймақтағы мұсылмандардың тыныс тіршілігін тамыршыдай тап басып, кеңестік мүддеге икемдей алатын мықты дипломатты іздеді. Бұл қызметке сыртқы істер наркоматы Нәзір Төреқұловты лайық көреді. Бірақ идеологтар Нәзірді баспасынан жібергісі келмейді. Сөйтіп, араб тілін білетін кавказдық Осман Алиевті ұсынады. Бірақ сыртқы істер наркоматы бұнымен келіспей, әдейі Сталинге хат жазған. Сауд Арабияда бірінші арабтардың арасындағы мемлекетке біз кішкене терең саясатты білетін, көпті көрген, үлкен-үлкен 17 жылдан бастап үлкен қызметтер атқарған Нәзір Төреқұлов ұсынған. Мароккодан Индонезияға Совет кеңесінің өзінің саясатын жүргізу үшін сондай ірі ғана адам болу керек деп ұсынған. Соны Сталин қолдап, сол үлкен мәжілістерде қарап, 1990-ның 20-шы күндері бұны Политбюрода бекіткен. Одесса, Константинополь, Неаполь порттарын артқа қалдырып, ақ кемемен екі ай жүріп, Нәзір Төреқұлов отбасымен Джидда қаласына жетеді. Бұл кезеңде корольдік пен Англия арасындағы байланыс ширығып тұрған еді. Себебі осы күнге дейін Англияның қолшоқпары болған Хашимитті Хусейнге шабуыл жасалып, тақтан тайдырып, оның орнына вахабит неджилік
Абдел-Азиз Әл-Сауд билік басына келген. Бұл жағдай Лондонға ұнамайды. Дегенмен араб шығысының басым бөлігі әлі де Англияның ықпалында еді. Сондықтан Абдел-Азиз ел тәуелсіздігі үшін қауіптенді. Сөйтіп Лондон ықпалын тізгіндеу үшін Мәскеуден сүйіншісіздейді. Бірақ араб королі кеңестік үкіметке де күдікпен қарайлап, саяси келісім шартқа қол қоюға асықпайды. Осындай аумалы төкпелі кезеңде Нәзір Төреқұлов мойнына артылған жүк ауыр еді. Дегенмен ол жергілікті тәртіпке тез үйренді. Араб елінің ерекшелігі, наным сенімі, өмір салты, ұстанымдары бәрі-бәрі Нәзірге жақсы таныс. Оның бойындағы шығыстық менталитет, нәзік дипломатия, мәмлегерлік қасиеттері араб ортасына тез сіңістіріп жіберді. Ол аз уақыт ішінде арабша білімін жетілдіріп, корольмен тікелей еркін сөйлесетін дәрежеге жетті. Онда ешіліктеген көрмес 5-6 адам жұмыс істейтін. Соның өзінде олардың бәріне жөнді араб тілін өзі беретін болды. Ол үшін енді қазақ тілін, орыс тілін, өзбек тілін, француз тілін, неміс тілін, сауд араб тілін білетін, бірақ анда барған кейін бір жылдың ішінде бұл өзі елмен сөйлескенде кейде аудармаларды дұрыстап өзі түзейтін. Араб басшысының да Төреқұловқа сенімі артты, қолқа сала бастады. Сондай өтініштердің бірі кеңес одағынан бензин сұрайды. Бүгінде мұнай экспортында көш бастаған, шалқып өмір сүріп жатқан ел сол кезеңде көлігіне жағар майға зәру еді. Жаңа-жаңа бізге көліктер келіп жатыр, бірақ халыққа, елге, күнделікті өмірге керек дегенге несін қараса 50 мың ящик. Ол ящик деген нәрсе темір бөшке құятты, барелдеге содан шыққан 107 литр. Сондықтан 50 мың керосин, 50 мың бензин бір жылға жететіндей бір мемлекетке Сауд Арабиясының өте бір риза болғаны патшасы қат жазып рахметін айтып. Бензин келісімі Нәзірдің король алдындағы беделін шарықтатты. Бір жағынан кеңес үкіметі Лондонға қыр көрсеткендей болды. Бұл жағдай Мәскеудегі биліктің де көңілінен шықты. Олар ризалық хатын Нәзірге жолдап жатты. Хиджазда аурухана дәрігерлері қат еді. Бар болса да қызметі сапасыз, қаншама дипломатия қызметкерлерінің балалары ауырып, көз жұмғандары да болған. Осыған орай Нәзір араб елінде кеңестік жүйемен аурухана аштырады. Онда Нәзірдің әйелі Нина Александровна дәрігерлік қызмет атқарады. Бұл ауруханада корольдің өз балалары, сарай қызметкерлерімен қоса қарапайым халық кезекке тұрып, дертінен дауа табатын. Одан бөлек сол жерден стоматологиялық кабинет аштырып, Мәскеуден арнайы тіс дәрігері Мирзонды алдырады. Құлағы нашар еститін кісілерге жаңа қондырғылар бар аппараттар, сондайды апарып берген. Ол да керемет, тіпті ұсақ, дипломатияда ұсақ нәрсе жоқ деп айтады негізінде. Ол кісі мысалға сыйлық бергенде, мәселен бүкіл Европа, Америка барлығы жаңағыдай қарулар беріп, бір-біріне өте бағалы тастар беріп жатқан кезде, бұл кісі жаңағыдай қауынның ұрығын берген, мына шығыстан алып барған, сондай бір адам күтпейтін және сондай бір елең еткізетін сондай сыйлықтар беріп отырған. Нәзір Төреқұлов бірнеше рет қажылық парызын өтеген қажы. Талай рет умраға барған. Қадыр түні, ораза, айт күндерінде елмен бірге атап өтуді парыз санаған. Сонымен қатар ол Құранды жатқа оқыған. Қажылыққа келген адамдарға көп көмектесетін. Одан кейін өзі мына кімге наркомға хат жазатын. Мына Сауд Арабиясының Мекесі бар, Мединасы бар. Бұл енді мұсылман халыққа келеді. Оларды тек қана көмектеспей, оларға жәрдем бермесең, олардың бәрі қалай уақытын дұрыс өтті, қалай қайтады деп, соғанды барған, оны қолдап, бір талай көмек берді. Оның мұсылмандығына тәнті болған араб жағы әбден жібейді. Сөйтіп 1933 жылдың ақпанында 5 жылға созылған ұзақ келісім шарттар нәтиже беріп, Нәзірдің пайдасына шешіледі. Дегенмен араб елі қаржылық қиындықтардан құтылар жол іздеп, Мәскеуден бензин келісімінің қарызын қайтармай жатып, тағы да несие сұрайды. Сол үшін тақ мұрагері арнайы сапармен кеңес одағына келеді. Тақ мұрагерін Фейсалды Москваға ресми сапармен жібереді.
соның бәрін дайындаған Нәзір Төреқұл. Сонда сол өздерінің ресми сапары өте үлкен саяси жетістік деп санап отырды патша. Ресей бензин қарызы қайтарылмайынша басқа қарыз берілмейтінін ұғындырады. Дегенмен тақ мұрагерлеріне ерекше сый жасауға Нәзір Төреқұлов бастамашы болады. Сол кезде жаңадан шығып жатқан АТС телефон станциясын патша резиденциясына тарту етеді. Соны өзінің Джиддаға, Джидда қаласындағы резиденциясы, жазғы резиденциясы. Екеуінің арасы 20 шақты километр, соған созып, қосты. Оған айттенде, ондай болса, мен өз резиденциям болам, а жазғы резиденциямда Еліс Төреқұлов басын. Екеу сөйлесті. Ол сондай үлкен баға берген. Нәзірге патша шексіз сенді. Тіпті әртүрлі деректерге қарағанда біздің сол күздегі Совет одағының елшілігіне арнайы жер деп өліп берілген деген сондай әңгімелер бар, сондай қызмет үшін мәселен. Ал жер алу басқа елден ол өте белгілі бір қиындықтар туғызатын жағдай ғой. Сонымен қатар Нәзір Төреқұлов елшілер арасында дуайен мәртебесіне ие болады. Осы мемлекетте кім көп уақыт жұмыс істейді, сол ғана дуайен болады. Сонда онымен бірге келген адамдар 2-3 жылда қайтады екен. Ол орында басқа адам береді. Төреқұлов отырды, 31-ші жылы дуайен болды, 32-ші жылы патшалармен бәрімен сөйлескенде бүкіл елшілер бар. Қазақ баласы әлемдік деңгейде таныла бастағаны, шовинистік пиғылды Қызыл империя өкілдеріне ұнай қоймады. Екі елдің ынтымағы үшін жатпай тұрмай еңбек еткен Нәзірдің оптимизмге толы хаттарына КСРО салқын жауап бере бастады. Бұл 1936 жыл еді. Бір жағынан бұл кеңес үкіметінің бүйірі батысқа бұра бастаған кез. Нәзір Төреқұловтың араб даласынан тұщы су көздерін іздеу туралы өтініштері де аяқ асты қала берді. Кейіннен Хиджаз жерінде су көздерін іздеген американдық топ қара алтын мұнайдың үстінен түседі. Кезінде Төреқұловтың көрегенді ұсынысын кеңестер одағы қолдағанда бар игілік Мәскеуге тиесілі болар еді. Бастамалары қараусыз қалып жатқан. Кейінгі күндері тіпті орталықтан келген негізсіз зілді хаттар Нәзірді қажытады. Нәзір Төреқұлов 8 жыл істегенде бір ақ рет демалысқа барған. Ол енді 28-36 жылдары қазіргі заманнан қарасақ, ол кезде қазіргі уақытта кондиционер жоқ. Жаздың күні 50-ден асқан ыстық болады. 28 жылы бүгісіні мемлекетке қайтарып шақырғанда, ол кісі айтты, мұнда қолымнан келгенше бәрін істедім, бәрін қалдырдым осында. Денсаулығымды қалдырдым деп. Нәзір Төреқұлов орталықтан бірнеше рет өзіне көмекші беруін сұрап хат жазады. Бермейді, демалыс сұрайды, бермейді. Бар жұмысты өз атқарған елші әбден шаршайды. Ауру үстіне ауру жамайды, құлағы естуден қалады. Бұл кезде оның жасы 44 еді. Көп ұзамай демалыс сұрап жүрген Нәзірді орталық бір жола елге қайтарады. Барлық қызметтен босатады. Қызметтен кетеді, кеткеннен кейін бұл сондағы Мәскеудегі үлкен ғылыми зерттеген үстінде аға ғылыми қызметкер болып тағы бір жыл жұмыс істейді. Сөйтіп бұл үлкен жаңағы ғылыми еңбектер жазады. Жизнь национальности деген журналмен тұрақты қатысып, сол Жизнь национальности журналында көптеген еңбектер жазады. Мына ұлт мәселесін туралы, аз ұлттарды қалай қолдау керек, аз ұлттарға қалай қамқорлық жасау керек деген мәселе. Аз ұлттардың жалпы арасына шыққан мына таланттарды, мықты әлгі деңгейі жоғары білімді азаматтарды мына совет кеңестік қызметке алу туралы мәселе. Бұл кезде Нәзір Төреқұловтың айналасындағы таныстары, идеялас достары бәрі-бәрі шетінен ұсталып жатты. Қамалып, атылып, айдалып жатты. Нәзірдің де көңілі күптеді. Ол саяси аңдуда жүрді. Сондықтан да бұл кезеңде Нәзір Төреқұлов сол 37-ші жылдың көктемінен бастап жаппай саяси қуғын сүргінге ұшырап, ұсталып, атылып жатқандар менен ешқайсысымен байланыста болуы мүмкін емес еді. Ол енді саналы түрде ондай байланыстан бас тартқан болады. Өзі үшін және өзгелер үшін де. Ахметтей, Әлихандай ардақты ағалар ұсталғанда, менің жаным не тәйірі деп, ол да күнін күтіп жүрді. Дегенмен ол кеңес үкіметіне шексіз сенді. Жазықсыздарды жапа шектірмейді деп ойлады. Осы совет үкіметіне өлі үлгенше, ақыры демінше сенді.
Совет өкім, кеңес өкіметі өзінің қайраткерлерінің қадыр қасіретін білет, еңбегін елейді, оларды ақтайды деп үміттенді. Бірақ ол өкінішке орай, ол кезең олай болған жоқ. Нәзірдің де артынан жендеттер көп ұзамай жетті. 37-нің 17-ші шілдесі болатын. Кеңес үкіметіне қарсы саясат жүргізді деген, көпке тағылған айыпты Төреқұловқа да тақты. Мүлкін кәмпескеледі. 5 ай бойы қамауда ұстады. Қинады. Ақыры Қарашаның қара суығында атты. Сапарының соңында жасалған мына суреттен оның аз уақыт ішінде қалай қартайып кеткенін аңғару қиын емес. Атылғандардың мәйітін автозактарға тиеп, чекист Югоданың саяжайы коммунаркаға апарып төге берді. Мәскеуде қанды қырғын құрбандарын жерлеген бірнеше ажал алаңы бар. Бутова, коммунарка маңына, өлік тиелген көлік бір күнде бірнеше қайтара келеді екен. Бутовада қарапайым қызметкерлер мен дін басылары көмілген болса, билік басындағы министрлер, халық комиссарлары мен орынбасарлары коммунаркаға келінді. Бүгінде бұл жерде жатқан 14 мың адамның 4 мыңнан астамының аты жөні белгілі. Соның ішінде қазақ арыстары Нәзір Төреқұлов, Тұрар Рысқұлов пен Сұлтанбек Қожановтың сүйегі осы жерде жатқанын айғақтайтын құжаттар табылды. Өмір бойы иманды жанына серік етіп, Құранды жатқа оқыған Нәзір Төреқұловтың мәңгілікке дамылдаған жері осы Мәскеу түбі. Нәзір Төреқұловтың әйелі және әйелінің туыстары да айдалып сотталып кетті. Олардың кейінгі өмір туралы еш ақпарат сақталмаған. Ал жалғыз ұрпағы қызы Әнел өмір бойы әке атын айтуға қорқып тілін тістеп өтті. Әнелден де еш ұрпақ қалмаған. Ол қартайған шағында жалғыз қалып, Түркістан жұртына өзін ата-бабасының туған жері Түркістанға жерлеуді өтінді. Оның соңғы аманаты орындалды. Нәзір Төреқұлов туралы ақпараттар ұзақ жылдар бойы архивтің түкпірінде аса құпия құжаттар қатарында жан баласына берілмей сақталып келді. Кейіннен өзбек зерттеушілері Нәзір Төреқұловты Қоқанда туды деген желеумен өздеріне телмекші болды. Дегенмен мұрағаттан там-тұмдап шыққан бірдекілі құжаттарда оның қазақ екені анық еді. Ол туралы ақпараттарда өте аз болды. Ең басында осы Төреқұловты дипломатия энциклопедияда қарасақ екі ауыз сөз бар. Нәзір Төреқұлов өкілетті өкілі болған 28-36 жылы. Бітті, басқаш деген жоқ. Архив құжаттары бір адамның қолына толықтай берілмейді. Тек төрттен біріне ғана рұқсат деген ережеде зерттеушілерге Төреқұлов тұлғасын толықтай тануға тосқауыл болды. Ел тәуелсіздігін алып, етек жеңін жиған шақта ұлыларды ұлықтауда ұлы істер басталды. Солардың бірі қазақтан шыққан дипломат Нәзір Төреқұловтың қызметі туралы рұқсат етілмеген 850 беттік архив құжаттарын сол кездегі Ресей сыртқы істер министрі Евгений Примаковтың қолдауымен дипломат саясат ғылымдарының докторы Тайыр Мансұров қолға түсіреді. Құнды құжаттарды зерттеген сайын Нәзір Төреқұловтың бейнесі жарқырай ашылып, том-том кітаптарға арқау болады. Бүгінгі таңда Төреқұлов туралы еңбектер араб, ағылшын, қазақ, орыс тілдерінде баспадан шыққан. Түркістанда Нәзір Төреқұлов атында мешіт, мектеп, музей ашылып, ел игілігіне қызмет етуде. Биыл Нәзір Төреқұловтың туғанына 125 жыл, жазықсыз айып тағылып, атылғанына 80 жыл. Дөңгеленген дата. Дегенмен, ұлы тұлғаны зерттеу, айтулы күнге тәуелді емес. Оның өмірі мен қызметін тәуелсіз елдің ұландары күнделікті оқып білуде.